Қазақстанда орташа зейнетақы мөлшері өсті. Енді оның көлемі 132547 теңгені құрайды. Бұл жыл сайынғы индексациядан кейін белгілі болған нәтиже. Айта кетейік, елімізде жыл басынан бері республикалық бюджеттен 300 миллиард теңгеге зейнетақы төленген. Оның ішінде базалық зейнетақыға 96.4 миллиард теңге, ал ынтымақты зейнетақыға 210.4 миллиард теңге жұмсалған. Бүгінгі күні Қостанай облысында 136 мыңнан аса зейнеткер тұрады. Былтыр республикалық бюджеттен бұл санаттағы азаматтарға 194 миллиард теңгеге зейнетақы төленіпті. Ал жыл басынан бері жұмсалған қаражат 36 миллиард теңгені құрайды. Айта кетейік, осыдан бірнеше күн бұрын орташа зейнетақының қанша пайызға өскені белгілі болды. Ол 11709 теңгеге артқан. Средний совокупный размер пенсии на 1 февраля. 2024 жылғы 1 ақпандағы жағдай бойынша жиынтық зейнетақының орташа мөлшері 132346 теңгені құрады. Оның ішінде ынтымақты зейнетақы мөлшері 89810 теңге. Базалық зейнетақы 42536 теңге. 1 қаңтардағы жиынтық зейнетақының орташа мөлшері 120747 теңгеге теңеді. Майя Мұрзабекова зейнетке 2022 жылы шыққан. Оған дейін тіркеу және жер кадастры бөлімінде маман болып жұмыс істепті. Алғашында зейнетақы мөлшері 150 мың теңге болғанын айтады. Енді міне 1,5 жылдың ішінде қолына алатын қаражат 40 мыңға дейін өскен. Мен қазір 62 жастамын. Орташа зейнетақы мөлшері өскенін естіп, қолыма қанша алатынымды білу үшін департаментке келдім. Маған қаражат ортақ, базалық және бірыңғай жиынтық зейнетақы қорынан түседі. Сөйтсем зейнетақым енді 190 мың теңге болады екен. Қуаныштымын. Зейнетке шыққалы өзіме көңіл бөліп, сүйікті ісіммен айналысатын болдым. Айта кетейік, 2018 жылдың 1 шілдесінен бастап мемлекеттік базалық зейнетақы төлемі зейнетақы жүйесіндегі еңбек өтілін ескере отырып, әр алушыға жеке тағайындалады. Егер азаматтың зейнетақы жүйесіндегі өтілі 10 жыл немесе одан аз болса, сондай-ақ мүлде жоқ болса, базалық зейнетақы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 65%-на тең болса, одан кейін 10 жылдан асқан әр жыл үшін оның мөлшері 2%-ға артады. Ал егер сіздің өтіліңіз 20 жыл болса, базалық зейнетақы төменгі күнкөріс деңгейінің 85%-ын құрайды. Еңбек өтілі 30 жыл немесе одан көп болса, күнкөріс деңгейінің ең жоғарғы мөлшерінде, яғни 105% белгіленеді. Мамандар бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына қаражатты тұрақты және толық көлемде аударып отырса, зейнет жасына жеткенде базалық зейнетақысы да соғұрлым көп болатынын айтады. Жанар Ержанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.